Бұл Махамбет ауданында газға улану, суға кету деректері тіркелген жоқ. Бұл жергілікті төтенше жағдайлар бөлімі мамандарының жүйелі жұмысының жемісі. 19 қазан құтқарушылар күніне орай халыққа қалтқысыз еңбек етіп келе жатқан бөлімнің жұмысымен меншікті тілшіміз Қазбек Айтқалиев танысып қайтты. Бүгінде Махамбет аудандық төтенше жағдайлар бөлімінде 32 қызметкер жұмыс істейді. Жыл сайын материалдық техникалық база нығайып келеді. Бөлім жаңа қызметкерлермен толығуда. Солардың бірі номер 11-ші өрт сөндіру бөлімінің көлік жүргізушісі Тұрар Серіков. Оның бұл салаға келгеніне 5 жылға жуықтаған. Әке жолын жалғауды мақсат тұтқан ол қиындыққа толы салаға келгеніне еш өкінбейтінін айтады. Біздің міндетіміз енді шақырту орнына осы жеке құрамды аман есен апарып алып келу біздің мойнымызды. Оқиға орнында енді өрт сөндіру кезінде өзіміздің міндетіміз бойынша жұмыс атқарамыз. Осы жұмысқа кіргеніме қуаныштымын. Тек жұмысымыз осы алға баса берсін, тыныштығымен болғай дейміз ғой. Жыл басынан бері Махамбет ауданында 16 өрт оқиғасы тіркелген. Тұрғын үй секторында 8, автокөліктерде 6 және өзге де орындарда 2 рет өрт оқиғасы орын алды. Өрттің пайда болуының негізгі себептеріне электр желісінің қысқаша тұйықталуы, пеш құрылғыларын дұрыс пайдаланбау, балалардың отпен ойнауы жатады. Барлық ауылдық округте ерікті өрт сөндіру жасағы Ақжайық ауылдық округінде өрт сөндіру бекеті құрылды. Қазіргі уақытта облыстық төтенше жағдайлар департаментіне қарасты 2 дана өрт сөндіру автокөлігі Бейбарыс және Алға ауылдарына алу бойынша жұмыстар жүргізіліп, құжаттары рәсімделуде. Аудан бойынша бір өрт сөндіру бөлімі және жергілікті әкімдік қолдауымен 6 өрт сөндіру бекеттері құрылған. Республикалық және жергілікті атқарушы органдар тарапынан төтенше жағдайлар саласының материалдық базасын нығайту мақсатында және қызметкерлердің жағдайын жақсарту мақсатында көптеген көмектер көрсетілуде. Біз төтенше жағдайлар қызметкерлері әрқашан халыққа қызмет етуге әзірміз. Бір үлкен мәселенің бірі судағы қауіпсіздік шараларын алдын алу үшін Махамбет ауданында сүңгуір құтқарушылар қарастырылмаған. Іздестіру жұмыстарын жүргізу үшін Атырау қаласынан мамандар да шақыртады. Сондықтан суға кеткен адамды іздестіру жұмыстары ұзаққа созылады. Осыған байланысты облыстық төтенше жағдайлар департаментіне суға шомылу маусымы кезінде уақытша бекет ашуға ұсыныс берілген. Ақмарал Бисембаева, Қазбек Айтқалиев, Алмат Мұрат, Махамбет ауданынан.